Шымкентте Қазақстан 2050 стратегиясын жүзеге асыру аясында жастарға рухани адамгершілік және патриоттық тәрбие беру деген тақырыпта бас қосу өтті. Оған мұрындық болған оңтүстік Қазақстан облыстық Қазақстан халқы ассамблеясының хатшылығы. Өңірдегі барлық этномәдени бірлестіктердің жастар бірлестігі мен өзге де мемлекеттік үкіметтік емес ұйымдардың өкілдері қатысып келелі әңгіме құрды. Қазір Қазақстан экономикалық өркендеу жолымен жүріп келеді. Мұны әлем мойындап отыр. Елдегі әлеуметтік мәселелер де шешіміліп жатыр. Енді баса назар аударатын мәселе жастардың рухани байлығы, адамгершілік келбеті. Қазақстанның ұзақ мерзімге бағытталған даму стратегиясы бар. Елдің қай жолмен қалай жүретіні айқын. Осы жоспарды жүзеге асыратын жастарды рухы биік, азаматтық ұстанымы берік етіп тәрбиелеу жағдайы әңгіме болды. Бұл шара Қазақстан халқы ассамблеясы жылына орайластырып ұйымдастырылып отыр. Біздің жастарымыз да сол кітапты нені Қазақстан 2050 стратегиясын оқитын болса, өзінің даму бағытын анықтап алады. Адамгершіліктің бағыты мүмкін, ол сыртта емес, адамның өзі ізденетін болса. Ол іздену үшін сол стратегияны оқитын болса, жеке адам да өзінің 2050 жылға дейін даму бағытын анықтап алуға болады.